жарнамадан Халлеймен бірге оралдық. 31 желтоқсан біз сіздермен біргеміз. Қосақ жобасы жалғасуда. Ортада өте жарасымды болып отырған Ағлан мен Агата бүгін қап-қара болып, сондай үйлесімді болып тұр. Ал Алуа ханымда кезекті белгі бар екен. Бауырсақ. Аслан үмітпен келсе, Алуа ханым бауырсақ үшін келген екен. Әзіл. Я, Ағлан, сіздерге пікір, сұрақ айтам дейтін қатысушы жоқ сияқты. Олай болса, Ағлан, сіздердің бір-бірлеріңізге деген сыйлықтарыңыз? Я, Аблай шықса. Аблай Агатаныкін және Ағландыкін де. Ағлан бар ғой сыйлық, әлде жоқ па? Жоқ. Бұл Агатаныкі? Ашылмайды ғой. Я, жарнама болып кетеді, сондықтан ашпай қойсаң болады. Ал сенде сыйлық жоқ па, не Ағлан? Менде бар сыйлық. Бар ма? Шошып кеттік қой. Өзім білесің, Агата, негізі екінші рет келіп отырмын. Бекерден бекер емес. Сондықтан подарок саған. Это типа сертификат? Да. Спасибо большое. Екінші подарок. Сертификат дейді. Қай жаққа? Дүкен? Магазинге. О, керемет. Ақша ма? Конверт жұқа, ішінде бұқа дейтін бар еді ғой тойда. Алтын көрсет. Не? Путевка на двоих в Египет. Мына жағын артын оқы. Увидеть мир вокруг, испытать на себе опасности, преодолеть их, смотреть сквозь стены, быть ближе, находить друг друга, чувствовать. В этом цель жизни, дейді. Қандай күшті. Брать надо? Бәрібір ақшасы бар сияқты ішінде. Менің жұбым баласым. Не деген фантазия. Вау. Агата, сенің жауабың? Ал Агатаның жауабын естейік. Құттықтаймыз, ортаға келіп билесеңіздер. Агата бізде бірінші рет жұп атанды. Бәлші, біле алмаймын. Жет алмай саған тіл қатып, жүректің мұңын тыңдатып, сағыныш болып кеудемде, таба алмай емін бұл уақыт. Өртенген сезім бойында, ханымды қызу тулатып, жаныңнан бір сәт табылсам, мен үшін сол да бір бақыт. Жанымды тербеп алдаймын, әнімді саған арнаймын. Жалт еткен жарық жалғанда, сен үшін жаралғандаймын. Құс болып ұшып самғаймын, іздеуден сені талмаймын. Мүлт еткен мөлдір ғаламда, сен үшін жаралғандаймын. Сен үшін жаралғандаймын. Теңіздей тулап тамырым, таусылды төзім сабырым. Жанымды менің шөлдетпей, нұрыңды төкші жарығым. Жабырқап жүрген көңілді
жазатын сенсің дәруім, сүйумен өтсем өмірде, арманым бар ма аруым, жанымды бербеп балдаймын, әнімді саған арнаймын, жалт еткен жарық жалғанда, сен үшін жаралғандаймын, құс болып ұшып самғаймын, іздеуден сені талмаймын, мөлт еткен мөлдір ғаламда, сен үшін жаралғандаймын, сен үшін жаралғандаймын. Өте қатты қуаныштымыз. Осы жылдың соңғы күндері қымбатты көрермен біз үшін өте нәтижелі әрі жемісті болып жатыр. Тіпті қанша жұп лайым солай бола берсін, жаңылысып қалатын сандарға да жетіп бара жатқан сияқтымыз. Біздің жобадағы 7-ші киелі сан 7 ғой сіздердікі. Біздің 7-ші жұбымыз өздеріңіз Ағлан және Агата боласыздар. Рахмет. Және маған ұнағаны сондай бір креативті етіп ұйымдастырған екен. Жай ғана айта салмады дегендей керемет Ағлан дайындалып келген екенсің, өте риза болып отырмыз. Және көптеген қатысушылар үнемі ойлайтын еді ғой, Агатаның жаныңда қандай жігіт болады екен, кіммен жұбатанады екен. Міне көріп алыңыздар, жаттап алыңыздар. Және сәйкестік пе әлде қалай болғаны? Дарина мен Ерасыл Египетке барады, сіздер де Египетке. Бұл қалай болғаны? Бұл жерде бір гәп бар. Жана ханым, қай күн екен? Қай күні? 18-і? Сіздерде 6. Нетсе негізінде Жана ханым бірге барсақ деген ғой? Болады бірге. Мәссаған, олай күндерін ауыстыруға бола ма? Болады. Мен шешем дейсіз ғой. Диана ханым, айтып кетсем, өте қатты қуаныштымын. Және мына жерде айтып жатыр ғой, 2 сезонда вообще жұп болмаған қыз енді ғана осы Ағланға я деп отыр. Өйткені қаншама жігіт осының жүрегін жаулап алғысы келді. Тек қана осы Ағлан жаулап ала алды. Рахмет. Енді Агатаның өзінің әсерін сұрайықшы. Қандай күйде, қандай әсердесің, Агата? Осы күнді біз емес, сен де ұзақ күттің ғой негізі осы жобада отырғаннан кейін. Білмеймін, бүгін күткен жоқым. Негізі даже жұп боламыз ба, болмаймыз ба дейтін сұрақ болды менде. Өйткені былай арамыз қатты бір идеальный болып кеткен жоқ қой. Сосын мен ойладым, вдруг не получится деген сияқты. Время покажет деген сияқты жүрдім. Бірақ именно бүгін болады, осылай болады деп ойлаған жоқпын. Именно жылдың соңы күні. Бірақ енді сен сенімді түрде келісіміңді бердің ғой, иә? Иә деп. Иә. Яғни Ағланға сенесің деген сөз. Иә, Ағланға сенем. Ағлан, қыздың сенімі, оны ақтау керек, үлкен жауапкершілік сенің мойныңда. Өйткені жалпы Агатаның болмысын білесің ғой. Бұндай енді білмеймін. Осы шынымен 2 маусым отырды. Тіпті жақындаған да жігіттер болмады, жұп болу жағынан айтамын да. Бір дүние шығады-ау деген ой да болмады. Ал сен алғаш рет келген кезде де жұп болуларыңызды күттік. Бірақ осы жолы 2-ші мәрте барлығы сәтті аяқталды. Өте қатты қуаныштымыз. Жаңа енді үлкен сыйлық беріп жатыр ғой, Египетқа путевка. Бірақ енді мен точно айта алмаймын барам деп, өйткені білмеймін, мамам рұқсат бере ма, бермей ма. Рұқсат бергенде ол 2 адам қалған жерде. Сестренка, сестрамен барса болады. Сұрап көрем. Сен бармайсың ба не? Мен өзім бөлек барам ғой өзім. 3 адамға ма сонда? Жоқ, 3 адамға дегенде 2 адамға мен өзім бара берем ғой былайынан. Ой, Ағлан мықты ғой, ұмытып кеттім ғой мен. Керемет, 2 адамға тіпті анасын да алып алса болады, иә? Анасымен Ағлан. Мұса, кім сен айтудан ұялсаңшы, Мұса. Қалжындап, мен де былай барам ғой негізі. Қалжындап атқан ғой, жалпы қатты қуанып отырмын. Жылап отырған ұл болсын салып жіберейік одан да. Сөйтсек болады я жаңа. Қатты жылап қалды, байқадым. Не үшін жыладың? Диана ханым негізі қуаныштың көз жасы ғой, осы Агатаның осындай қуанышында жаңа жылда осы Ағланмен бірге қарсылайын деп жатыр. Жұп болып құттықтаймын. Агата, Ағлан, бақытты болыңдар, ұзағынан болсын. Осы бүгінгі эфирді пайдаланып отырып, өзімнің әке-шешемді, барлық
бауырларымды, осы жерде қатысушыларды, осы жердегі редакция барлықтарыңызды жақсы көремін. Бүгінгі келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Мен қуаныштың көз жасы бұл, Диана ханым. Біз де бір күні сіздің қуанышыңызда жылаймыз. Лайым сол күнге жетейік барлығымыз. Енді керемет екі адамға болса, онда я өзінің әпкесін алуға болады, я болмаса анасын да қыдыртып, ел көрсетіп, жер көрсетіп келуге болады әбден. Осы сонымен баратын болдың ба, бармайтын болдың? Кешірім сұраймын, Сәкен аға. Мына 18 күні жұптардың бәрі Египетке кетіп қалса, мына жерде кім қалады онда? Жұптардың бәрі. Мәссаған. Сәкен аға, онда сізді жұп қуамыз сол күні барлығы кеткен кезде. Қандай әдемі? Мына торт ол болсын бастаған қатысушылардан. Рахмет бізге. Иә, барлығыңызға. Диана ханым, мені алып кетсінші Египетке. Ой, абылай. Қараңыздар, қосылайық деген жазу бар екен. Жасыл біздің түсіміз. Жобамыздың көп-көп рахмет, ол болсын және қатысушылар. Ұжым болып, редакция болып, біздің басшылық болып, барлығымыз бірге ауыз тиеміз. Өзі ауыр екен, рахмет қойып қояй. Бісміллә. Санжар, Агата екеуін 2 маусым отырсаңыздар да барлығы жемісті болып жатыр. Иә, жемісті болып жатыр. Агата, мен мұндамын. Не ғой, білесің ба? Бір еске түсіп кетті, көзіме жаңа жасты алып алдым десең, ешқандай жас келген жоқ, не ғой? Өткен сезонда Қойш келді ғой, Мұса келді деп жатыр. Иә, өткен сезонда есіңде ма, мен айтып едім ғой, жақсы мағынада осы сен хочу деп тұрасың ішіңнен деп. Сол айтқаным әне өтірік емес екен. Осы ағылан келген кезде, помнишь, мен саған айтып едім ғой? Помнишь же? Жақсы мағынада хочу деп Я аңғайсыз айтқанымды помню. Иә, вот сол. Мен ризамын, себебі өзімнің жаңағы екеуіңді былай, болашағың екеуің бір көргенімді сол кезде өткен сезоннан бастап. Енді айтарым, бақытты болыңдар, аман болыңдар, екеуің бір-біріңе еліп, жаңағы мінездеріңді бір-біріңе көрсетпей, бақытты болып, осы ұшып барып келгеннен кейін той болсын деп тілеймін сендерге. Иә. Тағы тілек айтамын дейтін, пікір білдірем дейтін ақтөреміз бар. Ассалаумағалейкум. Алейкум. Құтты болсын. Бүгін менде де осындай қуаныш күн болды. Иә, айтпақшы, бір күнде жұбатандыңыздар. Жұбатандық бір күнде. Енді жаңа жылда жаңа тойға жете берейік, сіздерге де, біздерге де жұғысты болсын. Агата, құтты болсын. Ұзағынан сүйіндірсін. Әумин, енді екі спортқа жақын жігіттің арасында жарыс болады. Үйлену тойына дейін бірінші жетеді. Ақтөре, я болмаса Ағылан, кім мықты көреміз. Оған дейін мөлдір пікір айтам дейді. Өте әдемі болып тұрған мөлдір бүгін. Ағылан, Агата, прям күшті жарасып тұрсыңдар. Екеулеріне самый главный бақыт тілеймін. Және де осы сендердің қадамдарын, енді осы жылы бұйырмаса да, келесі жылы бізге бұйырсын. Өте қуанып тұрмын. Агата, сен үшін өте қуаныштымын. Прям өзіне ұнайтындай жігіт келді. Ары қарай енді осылай әдемі болып жүре беріңдер. Рахмет, көп Диана ханым. Шынымен бүгін енді жаңа жыл болып жатыр ғой, барлығымыз отырмыз, бір шынымен тойда отқан сияқты тілектер айтып жатырмыз ғой. Құдай қаласа той болсын, Ағылан, Агата, шынымен қуаныштым, жаңа екеуің жұп боласың ба деген кезде прям жүрегім жарылып кете жатты, өте қуаныштым. Құдай қаласа осы жерде той болсын, қызықшылықты да, қуанышты да бірге көріңдер. Алла қаласа тек жақсылық болсын деп тілеймін. Бізде сиыр жылынан кім? Агата, Темірлан, Ержан, Мөлдір бар екен, Мәди ағайымыз қол көтеріп жатыр. Керемет. Олай болса, сіздердің жылдарыңыз екен ғой бұл? Ал кеткен жыл тышқан кім? Али тышқан, Маржан ханым, Санжар тышқан, мен тышқанмын. Бәрекелді ағайын, олай болса тойымыздан жалғастырып. Айлита сөйлейін дейді да, жаңа іштей толқып отыр. Сон. Айлита қаша. Кетші. Айлита. Агата, мене отырып тұр. Агата, ал жұп болғандарын құтты болсын. Блин, осындай жұп маған да жұғысты болсын. Енді ұзағына сүйіндірсін деймін, Құдай қаласа той болсын, тойға барайық. Сол айттым келген, бүкіл жақсылық тілеймін екеулеріңе. Ке жатқан жаңа жылдарың құтты болсын. Бақ береке әкелсін сендерге. Рахмет. Маржан ханым. Рахмет көп-көп.
Агата, Ағлан, бүгінгі жұп болған күндерің құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін, тойға ұласын. Диана ханым, мен айтып кетейінші, осы бағдарламаның арқасында, осы сіздер болып, осы қосылайық болып, қаншама жүрген одинокие сердца қосыватсыздар. Сіздерге мыңда бір рахмет. Осы 2021 жылы осы жұп болған, жұп болмай жатқандар жұп болсын, жұп болғандар үйленіп кетсін. Айтқаныңыз келсін, сізге де рахмет, Маржан ханым. Диана ханым, сөзіңіз ауызда, бізде 9 ашу рәсім. Құдалар жаға сый-сияпат. Насыйлық Жұлдыздан сізге. О, рахмет, Жұлдыз. Ауыр сияқты, мына жаққа қоя салшы онда. Менің ең сүйікті жеміс жидектерім. Рахмет. Көмектесетін адам бар, тауысқанға жетеді. Көп рахмет, Жұлдыз, өзіңе. Тілегім болса, құттықтау көрермендерге. Барлықтарыңыз жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Сізді де жаңа жылыңызбен құттықтаймын. Және сізге рахмет. Негізі осында келгеннен кейін всегда қолдау көрсетіп, бізге бәрімізге ақылыңызды айтып жүресіз. Сол кішігірім бір жақтандай болады ғой, көлек дейді ғой, жаңа жылға сондай кішігірім көлек қой. Ой, рахмет, үлкен рахмет сіздерге, ниеттеріңізге рахмет. Алуа ханым, сіздің пікіріңіз? Бүйтіп тұрып айтайын, көрінбей қалған сияқтымын негізі. Агата, құттықтаймын сені, сен білесің, мен сені қалай қатты жақсы көремін. Және де бүйтіп айтқым келеді, достық деген тек жамандықта ғана болатын емес, ол сен бақытты болған кезде сенің бақытыңды бірдей бөле алатын достық деп. Тура мен сенің шынымен де қазір бақытты болғаныңды көріп атқанымды бірдей сенімен бөлісіп жатырмын. Саған тек жақсылықта сендерге де бүйтіп айтайын осы, жақсылық тілеймін, алда шынымен де той болсын. Енді армандарыңа жетіп, мақсаттарыңа қол жеткізіңдер. Рахмет, Алуа ханым. Енді сіздердің айтарларыңыз болмаса, құттықтау тілектер айтылды деп ойлаймын. Ағлан, саған үлкен рахмет. Бүгін Агатаны ерекше қуантып жатырсың. Қолыңнан келді, сіздер енді жұпсыздар. Енді жиі хабарласып, бір-бірлеріңізді ренжітпей, ұрсыспай, аман есен жүрсеңіздер болғаны, біз ары қарай сіздерді ешқайда асықтырмаймыз. Әр нәрсенің өзінің орны бар, бұйырған уақыты бар. Сондықтан сіздерден тек қана жақсы жаңалықтарды күтеміз, және Египетке баратын саяхаттарыңыз, сапарларыңыз сәтті болып, аман есен елге оралуларыңызды тілейміз шын жүректен. Рахмет, Ағлан, келгеніңе бүгін. Сіздерге рахмет. Ал енді дәл қазір студиямызға алғашқы қадамы құтты болған, дәл осы жобадағы бірінші орындаған әні сәтті болған, біздің кішкентай ғана жарқыраған жұлдызымыз бар. Бүгін де біз арнайы түрде сол бір ханшайымды аруды шақырдық. Сіздер жақсы танитын, жақсы білетін біздің Ержанның қарындасы Еркеназ балапанды студиямызға шақырамыз. Еркеназ, жаңа жылыңмен келе жатқан. Жаңа жылыңмен келе жатқан. Рахмет. Бақытты бол, жұлдызың жарқырай берсін, халықтың алдында жүре бер, көз тиіп кетпесін, қашанда аман бол. Өзің Мақпал Жүнісованы қатты жақсы көресің ғой, одан да асқан жарқыраған жұлдыз бол қазақтың. Боласың ғой? Бүгін енді халықты, қатысушыларды қалай құттықтайсың ба жаңа жылмен? Ал құттықта? Жаңа жылдарыңызбен. Ән айтамыз ба? Қандай ән айтасың бізге? Жаңа жыл деген ән. Жаңа жыл деген ән? Онда біз билейміз бе сенің әніне? Олай болса тыңдаймыз ғой, Ал қанеке Еркеназдың орындауында жаңа жыл әні. Кеттік, билейміз. Аппақырып кетелім, ақ жібекте ақ шаһарды күн сәулеті тербеді.
сұмдық сезім шаттанады, сезіп алып үмітті. Бар әлемді аппақ көркем құшағына бөледі. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын жаңа жыл. Табиғат алдында қасиетті адамзат. Жаңа жылдың қасаңында көтерілді көңіл шат. Ғасырлардың толқынына куә болдық бәріміз. Жаңа мақсат армандарға жетіңіздер бәріңіз. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын жаңа жыл. Армысың жаңа жыл, қош бол ескі жыл таныс. Қаушайық, табысайық, алайықшы мұң алғыс. Тапса бер жаңа ғасыр, жақсылықтың раушанын. Бақытты боп барша халық, гүлге толсын құшағы. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын жаңа жыл. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Құтты болсын жаңа жыл. Құтты болсын жаңа жыл. Құтты болсын жаңа жыл. Браво! Керемет орындадың, көп рахмет. Жаңа жылда сен де біздің Халлемен бірге армандап, тәп-тәтті балапан болып жүре бер, иә? Ержан ағаңа қандай тілек айтасың, құттықтау? Жаңа жылыңызбен Удайсың. тезірек үйреніңіз. Рахмет саған, Еркинас. Сені жаңа жылда да 2021 жылда жаңа әндеріңмен күтеміз. Біз сені қашанда қолдауға дайынбыз. Аман бол, ауырма, жарқырап, жайнап жүре бер. Жаным. Я, керемет балапан. Ал мына жақта көріп тұрсыздар, тағы сыйлықтар бар. Сондықтан соларды табыстауға рұқсат етіңіздер. Алдында жазу бар ма, Салтанат? Санжар жүрек дейді. Санжар ала ғой. Керемет сыйлық. Салтанат алдында тұр дегеніне қарағанда Салтанат сияқты. Салтанат, ендігісі сізге айгөлек. Мынау сізге айгөлек, сізге ақша келген сияқты. Салтанатқа. Салтанаттың атасы кім? Аяз атасы. Айлита, айгөлек бұл сізге. Айгөлек ақша бар сияқты сізде. Құралбек екеуіңізге? Иә, Египет. Не бар екен? Құрдас айтып жіберіңізші. Айтпаңыз. Ақшалай сыйлық екен. Тамаша. Қалағаныңызды сатып аласыз ақшаға. Тух, шіркін, мына сыйлық. Бізде жаңағы ән шырқаған балапанның ағасы Ержанға Асхаттан. Өзі табыстайды Асхат.
мына жақта Шантарам кітабы, керемет кітап, оқуға кеңес берем. Темірлан өзі табыстайды. Кімге? Яған кейін бұл. Саған? Сен қайдан білесің? Алдында айғайлап айтып. Ал кім берді? Агата. Мәс саған Агатаға Темірлан түскен бе? Ал ішінде дейді. Асхатқа? Асхатқа ер жігітке қажетті құрал жабдықтар. Үнемі таза жүресіз. Ал Диана ханым, айта кетейін, мынау Асхатқа жігіттердің ортасында ең керемет, сондай салмақты, сабырлы қыздарды сыйлап, ата-анасына көп-көп рахмет, осындай жақсы тәрбие бергеніне. Үлкенді үлкен деп, кішіні кіші деп сыйлайды. Баласы да өсіп жатыр, тура Асхат болады деп ойлаймын. Жоқ, бізді жақсы сыйлаймыз негізі мына жақта отырған жігіттер. Қызғанып қалды, қараңыздар. Өткен жолы жұлдызды мақтаған кезде жігіттер не болды дегенде енді Асхатты мақтап еді, Нұрсұлтан бірінші шықты. Диана ханым, ерекше мен шыннан да інімдей жақсы көрем мен. Ал менің қолымда тағы бір сыйлық, бірақ оны табыстамас бұрын мен ортаға Санжарды шақырам. Санжар, біздің Толғанай қалай, келді ме бүгін? Иә. Келді, иә? Қазір шақырамыз міндетті түрде, ал бұл сыйлық біздің Сәкен ағадан Зухра ханым сізге. Ағамыздың атынан ішінде өте керемет, қажетті, пайдалы сыйлықтар бар. Өзіңіз көре жатарсыз. Зухра ханым, қарабаңыз, сізге емес шығар, может. Нелеріңіз шатасып кетіп жүрмесін, подарктарыңыз. Зухра ханым. Жақта әлі біраз бар екен. Шақырмаймыз ба? Шақырамыз ба? Қазір шақырайық. Мен сыйлықтарды қарап кеттім ғой. Қарай беріңіз, иә. Маған да қызық болып кетті. Жоқ, есімдерін жазбаған екен де, соны іздеп жатырмын ғой, кім-кімге. Құрметті көрермен, жарнама кезінде барлығын тауып алайын. Одан кейін Толғанайды шақырамыз, ал сіздер Еуразия бірінші арнасымен бірге болыңыздар.